Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Бүгін бізде 7-ші тур. Біздің үлкен мерекеміз Республика күніне арналып жатыр. Негізі менде патриоттық тақырыпта бір емес үш әнім бар. 2011 жылдың аяғы, 2012 жылы менің «Гүлістан, Қазақстаным» деген Балғынбек Имашевтің өлеңіне жазылған әнім шықты. Әсіресе вокалдық конкурстардың, байқаулардың көп орындалатын әніме айналды. Біз аға екеуміз бұлай тартысып, бұлай тартысып, ортақ бір әдемі елдің жүрегінен ерекше орын алған «Жерім менің» деген өте керемет әнді таңдап алдық. Ең бірінші махаббат, ойлаймын, туған жерге болу керек. Туған жер ол сенің кіндік қаның, тамған жер ол сенің тілің, ол сенің ділің, ол сенің тарихың. Атап өту міндет деп айтпаймын, ол кәдімгі рухтан, гендік дәрежеде бізге берілген үлкен құндылық. Құрметті қазақстандықтар, құрметті отандастар, сіздерді бүгінгі айтулы мерекемен құттықтаймын. Еліміз, жеріміз аман болсын, кең даламыз аман болсын, барлығымыз аман сау, тату-тәтті ғұмыр кешейік мерекелеріңізбен. Құрметті қазақ елі, баршаларыңызды шын жүректен Республика күнімен құттықтаймын. Еліміздің көк туы мәңгі желбіреп тұра берсін, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Патриоттық әндерді қалай орындау керек деген сұрақ туындаса, міне, былай орындау керек деген жауабы дайын Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабекова. Қарсы алыңыздар. Байлығы қазағымның кең даласы, ырыстың ұясындай сай саласы. Туған жер құдіретіңнен айналайын, таусылмас ұрпағыңның қазынасы. Жерім мені су жер жәннәті ғажабындай, думанды сарыарқам бар базарымдай. Арасы өр Алтай мен Атыраудың, жаратқан бұйыртыпты қазағым ай. Гүлсім Мырзабекова.
Айбекова. Браво. Ұлы даламызға бір саяхат жасап келгендей болдық. Көп рахмет. Ерлан мырза, не дейсіз? Маған ұнаған жоқ, тағы да айтайыншы. Ренжімесінші, құрекеңде. Неге? Гүлсімде ренжімесін. Құрекең жаңа кішкен бір жерінде ырғаққа түсе алмай кетіп қалды. Енді қатты созып жіберді де, ары қарата жалғастыра алмай қалды. Мына әннің түрленіп шығуына мейлінше жағдай жасап, кәсібиліктерін осы жерде көрсету керек еді. Екеуіңізден де екі жақта ансамбль болған жоқ. Екі жаққа кетіп қалдыңыздар да, тіпті әннің соңында қатар аяқтамадыңыздар. Сосын мына әннің мінезін шатастырып алдыңыздар. Бабамнан қалған кең далам. Дейсіздер де сіздер. Анам сенсің мен ба. Ой, сен менің анамсың, туған жер деген сияқты болып тұрды. Маған сондай әсер етті, мен артқа қарай қашып кеткенім сол да. Керек ауыз ұқсау орындау қайта. Сол жағы маған нетпеттен. Ал былай әннің құдіреті үшін бұл әнге жоғары баға қоюға болады. Әннің мінезіменен және дуэт деген нәрсені көре аламын. Өте орынды, жаңа бірінші өзің айтқандай, ана жерде артығынан созып қойып, анаған түсіп үлгере алмай, солай бір ауытқыдым ол. Нақ айтылды. Мойындау бір ерлік дейміз. Рахмет, Ерлан мырза, пікіріңізге. Толқын ханым. Осы жобаның бір жақсы жері жанды дауыста. Әрине, ол оңай нәрсе емес. Қанша мына жерде толқу бар, ойлау бар, дайындық бар. Сондықтан да әрине бәріне түсіністікпен қарағымыз келеді. Бірақ та мен ойлайым, әр әншінің өзінің әнге деген көзқарасы болу керек. Ол бәріне бірдей есеп емес, бәріне бірдей бір ереже емес. Сондықтан да бұл жерде патриоттық ән дегеннен кейін мен ойлаймын, сендердің де осыған өздеріңіздің көзқарастарыңыз осындай болды деп. Жаңа құрмаш шыққан кезде жас кездегі Нұрғали Сыбжановқа ұқсатты маған мысалы. Нұрғали ағамызға ұқсасам, онда жаман болмаймын мен. Иә, арман жоқ. Мен марқұм анамның ең сүйікті әншілерінің бірі ол. Құрмаш бастаған кезде, шынымды айтсам, денем тітіркенді. Әдемі дауыс менен бастап кетті. Енді Гүлсімнің дауысын енді әрине ол басынан бастап айтып келе жатқаным бар. Гүлсімнің дауысы халықаралық деңгейдегі конкурстарды жеңетін дауыс. Осында екі жан-жақты дауысты, екі бөлек аспапты бір жолға салу, бірге ән айту, әрине ол да үлкен өнер. Сіздер басынан бастап менің фаворитім ретінде болып келе жатқан жұптардың бірісіз. Сіздерге артар үмітім үлкен. Мына жерде бір жерде тоқтап қалғаның, Гүлсім ар жағын өзі алып кеткені, әрине мен түсінемін, ол жанды дауыс, демге бәрі байланысты. Бірақ ол мен үшін бір криминал емес. Табиғаттың әдемі дауысын естідім. Мен сіздердің нұсқаларыңызды қабылдадым. Рахмет, Дастан мырза. Маған ұнады. Маған ұнады. Мен Толқын ханыммен дәл қазір келісемін. Құрмаш ағам бастаған уақытта үшін мен де бір ерекше бір күйге бөлендім. Негізі сіздер айтып отқан уақытта мен өзім қиналып кеттім. Ән өте ауыр ғой кәдімгідей. Иірімдері көп, нотаның түсуі, ара қашықтығы сондай тым алыс болғандықтан, бірақ соған қарамастан сіздер керемет орындап шықтыңыздар мен үшін. Маған ұнады. Пікірлер осындай, төрешілердің пікірі екі жаққа, екі тарапқа бөлінді, ал көрермен қандай баға береді? Барлығы бағдарлама соңында. Құрмаш Махан және Гүлсім Мырзабек, сіздерді сахна сыртына шығарып салайық. Көп рахмет. Гүлсім Мырзабек және Құрмаш Махан! Қошеметтеріңіз тамаша. Ал келіңіздер, ортаға келіңіздер. Ойларыңызбен, пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Қазылар алқасымен келісеміз бе, жоқ па? Білсім? Әрине, мен келіспеймін. Мен бізді жамандаса, мен мүлдем келіспеймін. Еш уақытта, еш қашанда. Жамандады ма сонда? Жамандады ма? Жоқ, енді Ерлан ағаға жағу қиын, мен оқысын баяғдан білем үшін. Көрсенді өзі ренжімесін, да, ағам жақсы көрем, мақтаншы ғой. Бірақ ол кісіге осындай дәстүрлі ән болсын, қазақи нақышта ол кісіге жағу өте қиын. Әрине сыны орынды өз үшін. Жақсы, жақсы.